Қайырлы кеш, құрметті спорт сүйер қауым! Бүгінгі бізде эфирде, тікелей эфирде бүгін бізде бұқа сүзістіру спорты. Мінекей, қара бұқа мен қоңыр бұқаның бізге бұл кездегі өгіздері, яғни баспақтары, шаршы алаңға шықты. Яғни 19 жасқа дейін балалар спорты, мүйіз сүзісу. Міне, мінекей, қоңыр бұқаның керемет шабуылы. Бұл жерде қара бұқа да берісер емес, өйткені күш асасын танымас дегендей, бұл жерде өзінің мүйізі жоқ болса да, тартысып берісіп, бұл жерде шаршы алаңның шаңын шығаруда, шаң қаптырып. Бұл жерде экраннан шығып кеткен жанкүйеріміз, былай тұр деп айтатын адам бар ма екен? Артынан екінші адам кетті. Е, кетіңдерші былай. Иә, мінекей, біздің күресіміз ары қарай жалғасуда. Міне, қоңыр бұқа өзінің әпендесін, яғни қарсыласын әлі. Ой, шешең, ұятсыз, анаң тікелей эфирдің амынша.